Сәлем баршаңызға, менің құрметті оқырмандарым. Өзінің түрі де өзгеше, дәмі де ерекше, қызғалдақ пішінді нәп-нәзік болып шығатын печенье жасайтын боламыз. Алда көктем келе жатыр. Көктемде осы печеньені жасап, жақындарыңызды қуантып, таңғалдырсаңыздар болады. Видеоны толықтай көріп, соңына дейін көріп, арнамнан алыстамаңыздар. Бірінші кезекте ұнымызды жақсылап тұрып, електен өткізіп аламыз. Толық құрамын описание бөліміне жазып кететін боламын, сол жерден көрсеңіздер болады. Електен өткізілген оннан кейін разрыхлитель қосатын боламын. Артынша шекер қосып, дәміне қарай шым-шым тұз салып, қызғалдақ печеньямызға ерекше хош иіс беріп дәм беретін ванилин қосатын боламыз артынша. Кішкене сары түс беру үшін мен куркума қосатын боламын, сіздер қоспасаңыздар да болады. Мен кішкене сары түс болсын деп, осы куркуманы қостым. Құрғақ заттарымызды жақсылап тұрып араластырып аламыз, бір келгі болып, одан кейін холодильниктен, мұздан, морозильниктен шыққан осындай маргаринді қолымызбен езіп, мұжып шығамыз. Крошка жасаймыз. Бұл жерде ешқандай тюрканың да қажеті жоқ, майды тюркадан өткізбей, осылай қолдан мұшсаңыздар әдемі болып шығады. Майымыз міндетті түрде қатты мұздатқыштан шығу керек, комнатына температурада болмау тиіс, осында әдемі қос шықты, үстінен екі дана жұмыртқан сарысын құйып. Печеньемізге тәтті дәм беріп, жұмсақ болып пісуіне ықпал ететін қаймақ қосамыз, одан соң жақсылап тұрып қамыр илейміз. Қамырды үйіге қанғанша илейтін боламыз. Міне осындай қамыр шықты. Енді осыны аламыз да таза пакетімізге салафанымызға салып, холодильникке жарты сағатқа демалдыруға қоямыз. Қамырымыз демалғанша осындай начинкасын салмасын жасайтын боламыз. Творқа, яғни сүзбеге шекерімізді қосып, жұмыртқамызды қосып, жүгері крахмалын, яғни кукурузный крахмал қосамыз. Бұл кукурузный крахмал творогымыздың суын ұстап тұрады, ағып кетпейді сол кезде начинкасы. Шаңғышқы немесе ас қасықтың көмегімен араластырамыз, бізге майдаланып кетпеуі керек. Блендердің ешқандай қажеті жоқ, блендермен блендерлейтін болсаңыздар өте сұйық болып кетеді. Печеньямызға салмасын салып атқан кезде ағып кетеді. Жақсылап тұрып демалған қамырымызды аламыз да, ортасынан теңдей етіп екі бөлікке бөлетін боламыз. Екі қамырымызды алып, екеуін бірдей етіп, жақсылап ұзын етіп, колбаски жасайтын боламыз. Дайын болған ұзын формадағы колбаскиларды осында теңдей бөлікке бөліп шығамыз. Осы кезде таразыға жүгінсеңіздер болады, әрбір қамырды таразыға тартып, теңдей етіп, бөлікке бөліп, қамыр жасасаңыздар болады. Мен көз мөлшермен теңдей етіп бөліп, осылай домалақтап, екі қолмен домалақтап шығамын. Домалақ болып шыққан бөлшектерді 5 минутқа демалдырып қоямын, үстінен осындай салафандыр жауып қоямын. Ішінен бір бөлшегін алып, домалақ етіп, оқтаудың көмегімен жайып шығамын. Видеода көрсетілгендей, домалақ болып шыққан қамырымыздың шетін осылай кесіп аламыз да, салмасын салып, жақсылап тұрып орайтын боламыз. Астың жан жағын осылай қатты қылып бекітемін, торықтың соғы шығып кетпес үшін осылай жан жағынан жақсылап тұрып бекітіп шығамын. Қызғалдағым қисық болып шықпай түзу тұр үшін толымда бір екі рет айналдырып аламын, сол кезде өзінің формасын жақсы ұстайды. Тағы да бір рет көрсетемін, домалақ етіп жайып аласыздар да, шетін кесіп, ортасына начинка салып, шет-шеттерін жақсылап тұрып бекітіп, орап шығасыздар. Қызғалдағымыз әдемі дайын болу үшін дайындап алған қамырымызды 180 градуста қызып тұрған пешке саламыз.
Міне біздің тюльпан печеньеміз дайын болды. Толық суытып, сахарнай пудра себеміз. Дәбіне, түріне ерекшелік беріп тұрады. Өздеріңіздің қалауларыңызбен сәндесеңіздер де болады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Бір жасағаннан ақ шығады. Дәмі енді өте ерекше жұмсақ болып шығады. Ауызға салса еріп, тез таусылып кетеді. Жақындарыңызға, достарыңызға ұнайтынына сөзсіз. Міндетті түрде жасап, менімен бөлісе кетулеріңізді ұмытпаңыздар. Алда көктем келе жатыр. Көктемнің символына айналған қызғалдақ печеньесін міндетті түрде жасап, мерекелік дастархандарыңызға да қойсаңыздар болады. Жақындарыңызды қуантып жүре беріңіздер. Ешқандай начинкалар міне ақпаған әдемі болып шығады. Каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдырып, бөлісе кетіңіздер.